басқосуымыздың басты себебі қазақ әдебиетінің көрнекті өкілі Алтайдың кербез бұғысы Оралхан Бөкейұлының туғанына 80 жылдық мерейтойы. Әдебиетке өрнегін сала келген жазушы оқырмандарға өзгеге ұқсамайтын ерекшелігімен таң қалдырды. Әбіш Кекілбаев атамыз Оралхан Бөкей 20 ғасырдағы қазақ әдебиетінің ең сүлей суреткерінің бірі ретінде әлемдік танымдылыққа ие болды. Оралхан азғантай ғұмырында сондай асқарлы биікке өзін де, елін де, туған әдебиетін де шығарып үлгерді деген екен. Міне осындай қаламынан сұлу да сырлы туындылар шыққан, заманынан оза туған жазушы, драматург Оралхан Бөкей бүгін 80 жасқа толып отыр. Ал енді балалар бейнебаянға назар аударайық. Оралхан Бөкей ойлары Алашқа аманат. Көне түркі тарихы тұнған Абыз Алтайдың аялы алақандағы Катонқарағай өлкесінің Шыңғыстай ауылы шығыс еліндегі қасиетті мекендердің бірі. Неге десеңіз, осыдан 78 жыл бұрын дәл осы жерде жарық дүние есігін ашқан нәресте Күлия ана мен Бөкей әкенің шаңырағын шаттыққа бөледі. Осылайша қазақ көгінде, әдебиет әлемінде әмсе сөнбес жарық жұлдыз жарқ етті. Ол Оралхан Бөкей. Алаш әдебиетінің асқақ алтайына айналған Оралхан Бөкейдің халқына қалдырған руханият қазынасы туралы сүбелі зерттеулер өте көп. Әйтсе де, жазушы прозасындағы пәлсапа тереңіне бойлау арқылы бүгін мен болашақ мәселесін болжауды тынбай жалғастыру бүгінгі ұрпақтың міндеті. Өйткені Алтайдың Ардауылы артына қалдырған асыл мұрасында алашына айтып кеткен аманаты аз емес. Ол аманаттар қазақ үшін ғана емес, күллі жаһан жұрты үшін де өзекті мәселелер деп айтсақ, асыра сілтеу болмас еді. Дара жазушының шығармаларын оқып отырсаңыз, оқалы ойлар орманына еніп кеткендей боласыз. Сөйтіп, болашақты болжай білген көріпкелдігіне қайран қаласыз. Бізде әлем халқы да табиғат тозып барады деп тіл қатпай тұрған алаңсыз бір кезеңнің өзінде-ақ елі мен жерінің ертеңіне елеңдеген жазушының көкірек көзінің көрегендігіне тәнті боласыз. Елжірей жазған, емірене жазған ой сезім иірімдерін еліте оқисыз. Оқи отырып, осынша өзекті ойлардан жазушының жұртым деп соққан әз жүрегі езіліп кетпей қалай шыдады екен, япыр-ай дейсіз. Оралхан Бөкей публицистика, поэзия, проза жанрларын әлемін тоғыстырған қазақ әдебиетінің жаңашыл дара жазушысы. Әр әңгімесінің түбінде бір астарлы ой, сиқырлы әуен жасырынып жатқандай. Ол өте сыршыл, арманшыл жан. Оралхан Бөкей туралы өз ойларын әрі қарай 9-шы Ә сынып оқушылары сабақтаса. Рақым Камиланың сөзіне назар аударайық. Оралхан Бөкей 1943 жылы қыркүйектің 28 күні дүние есігін ашқан. Туған жері Шығыс Қазақстан облысы Катонқарағай ауданы Шыңғыстай ауылы. Дүниеден өткен жылы 1993 Үндістан Дели қаласы. Өмір баян. Әкесі Бөкей көп сөйлемейтін, сөйлей қалса сөзі өткір болып шығатын, рухы мықты, жаны таза адам болған. Ал анасы Күлия ділмар шешен, аузын ашып көмейі көрінетін, топ бастап жүретін қасиетті болған адам болған. Отбасында бір ұл Оралхан, 5 қыз, Айман, Шолпан, Ләззат, Мәншүк, Ағалия атты қыздар болады. Оралхан Бөкей дүниеге келген жылдары соғыс болғандықтан әкесі Бөкей еңбек майданына кетеді. Майданнан аман есен оралсын деп анасы Күлия атын Оралхан деп ырымдап қойған екен. Жетістікке жету жолы. Оралхан Бөкей 1967 жылы Лениншіл жас газетінің шақыруы бойынша Алматыға келеді. Оның журналист және жазушы болып қалыптасуына Шерхан Мұртазаның ағалық қамқорлығы үлкен әсер етеді. Ол Шыңғыстайдағы тракторшы баланың жауындаған талатын көріп, оны бірге Алматыға ертіп алып келеді. Оралхан Бөкей өмірінің соңына дейін жазушылық пен журналистиканы қатар алып жүрді. Оралхан Бөкей жазушы, драматург, журналист. Оралхан Бөкей публицистика, поэзия, проза жанрларын әдемі тоғыстыра білген,
қазақ әдебиетінің жазушысы. Әр әңгімесінің түбінде астары ой бұғып жататындықтан оны түсіну бірден қиын. Шығармалары мен марапаттары. 1976 жылы Оралхан Бөкей «Құлыным мен» пьесасы үшін жастар сыйлығының иегері болады. Ал 1978 жылы Найзағай ісі повестері мен әңгімелері үшін Островский атындағы бүкілодақтық әдеби сыйлықтың лауреаты болады. Ал 1986 жылы біздің жақта Қыз ұзақ повестері мен әңгімелері үшін Абай атындағы мемлекеттік сыйлықтың иегері болады. Рахмет, Камила. Балалар, біраз дүниені естідіңіздер, біраз дүниеде мағлұмат болдыңыздар. Енді қазір соны пысықтап алайық. Бірінші сұрақ. Жазушының қаламгер атты алғашқы жинағы қай жылы, қай баспадан жарық көрді? 1970 жылы жазушы баспасынан жазылып шықты. Өте жақсы, рахмет. Ал енді келесі сұрақ, балалар. 1976 жылы Оралхан Бөкейдің қай шығармасы үшін Оралхан Бөкейге Қазақстан Республикасының жастар сыйлығының лауреаты марапаты берілді? Кім айтады? Ал айта ғой. 1976 жылы «Құлыным менің» пьесасы үшін Қазақстан Республикасының лауреатын берді. Өте жақсы, дұрыс айтасыңдар. Келесі сұрақ. Жазушының қай романы қолжазба күйінде аяқталмай қалды? Кім біледі? Трилогиясы. Қандай трилогия? Алданған ұрпақ романы аяқталмай қалды. Өте жақсы. Келесі сұрақ, балалар. Жазушының шығармасынан қай жылы қандай көркем фильм түсірілген еді? Давай. 1986 жылы «Сайтан көпір» фильмі түсірілді. Өте жақсы, рахмет. Жақсы, балалар. Яғни жазушы шығармаларына керемет кино, балет, деректі фильмдер түсірілген екен, Ал енді осы шығармаларына тоқталып өтсек. Бірінші кезекте Оралхан Бөкейді ақын ретінде танытқан өлеңдеріне кезек берейік. Оралхан Бөкей, Алтай. Жерімнің аруысың Алтай тауым, бауырыңда сыңсып өскен бақша бауым. Басыңда әппақ болып қар жатса да, қараймын, қызықтаймын, құмартамын. Таулардың атасысың шығысында, мен де ел көп риза ырысыңа. Білім ап бауырыңда, жүрміш шалқып, ай, күнім, анашымсың тынысында. Рахмет, балалар. Ал енді келесі кезекке Оралхан Бөкейдің шығармаларының бірі Тортай мінген Ақбозат әңгімесіне тоқталып өтейік. Балалар, сіздер 6 сыныпта Оралхан Бөкейдің шығармалары мен оның ішінде Тортай мінген Ақбозат әңгімесін өтесіздер. Бүгінгі отырыс білімдеріңді шыңдай түседі деп сенемін. Ал ондеше шығарманы талдап, өз ойларымызды ортаға салайық. Ал енді, балалар, әңгіме қалай басталушы еді? Бірінші сөйлем кімнің есінде бар? Кім айта алады? Оралханның ауылы ол сасықханның иығында отырған. Әңгімені жақсы оқысақ, ол жерде жазылған. Сол кезде дейді, совхоз колхоздарда сиырды неше рет сауышы еді дейді. Неше рет сауышы еді дейді, ал айта ғой. Сол кездері сиырды 3 рет сауышы еді. Жақсы. Солай ма? Дұрыс. Ары қарай. Автор шығармада Тортайды қалай суреттейді, ол қандай бала дейді? Кәне айтады? Ал айта ғой. Тортай мұнда не тезек тағам сол қой береді ма? Тағы да. Жақсы, бір. Тағы да. Ол ата-анасынан ерте айырылған. Тағы да. Денесінде қандай кемшілік бар еді оның? Айта ғой. Ал айта ғой. Оның құлағы дұрыс естімейді. Құлағында кішкене ақаулық бар еді, Өте жақсы. Ал балалар, ары қарай. Ораштың әкесі кім болып жұмыс істеуші еді? Ораштың әкесі кім еді? Жақсы айтып. Ферма меңгерушісі болып жұмыс істейді. Жақсы. Ферма меңгеруші. Дұрыс па, балалар? Оның жағдайы жақсы ма еді? Оның жағдайы жақсы еді. Ал Тортайдың жағдайы қандай еді? Тортайдың жағдайы өте нашар еді. Себебі оның ата-анасы болмағандықтан, ол ата-анасының туысқандарымен өмір сүрген. Жақсы, өте жақсы, Ал туысқандары қандай екен оның? Туысқандары қандай деп ойлайсыңдар? оның өз үйінен қуып жіберген. Яғни туысқандары онша жаны ашымайтын адамдар екен. Өте жақсы. Тортайдың үйіне ең бірінші рет Ораш барады. Үңгіріне. Ол қай жерде орналасқан еді, ол үңгір? Кім айтады? Ол таудың үстінде орналасқан. Қандай үңгір? Тас?
Сазсөзде үндері өте жақсы. Ораш торғайды іздеп барғанда неғып ол жерде жүр екен? Неғып жүр ол жерде? Иә? Себебі оны үйінен қуып шыққан кезде ол сол жерге барған. Бұрын соңды да ата-анасы тастап кеткенде де сол жерге барып жүрген көрінеді. Яғни дұрыс айтады. Яғни сол үңгірді ол балалар мекендей бастаған, иә? Өз үйіне айландырып алған, иә? Ал енді соны іздеп барған кезде ауа райы қандай еді балалар? Кім айтады, иә? Ал жаңбыр нөсер етіп тұрды. барғанда жаңбыр жауып тұрды ма, әлде барғаннан кейін жаңбыр жауды ма? Барғаннан кейін барып жаңбыр жауды. Иә, Ораш іздеп барған кезде балалар күн салқындау болып тұрды, иә? Жаңбыр бірақ жауған жоқ. Содан кейін барып нөсер жауды, иә? Өте жақсы. Не себептен Ораш сол жерде қалып қойды? Естеріңе түсіріңдерші, не себептен қалып қойды? Ал сен айта қойшы. Тортай одан өтінеді, мен қасында қалшы деп. Және де ауа райы қайтқанға қолайсыз болғандықтан. Жақсы. Тортай өтінді ма? Тортай өтінді ма? Тортай не деді? Қайта не деді? Қайта ғой. Әке шешем мойындап қалады, қайта берді. Иә, әке шешең деп тұрып айтты. Қалай айтты ол сол кезде сол сөзді? Қалай айтты? Естеріңе түсіріңдерші, айта қойшы. Әке шешем деген сөзді қырсығып Қырсығыңқырап, ренжіңкіреп айтты, иә? Неге ол өйтіп айтты деп ойлайсыңдар? себебі оның өз ата-анасы жоқ. Иә, өз ата-анасы жоқ. Не деп айтты сонда? Әке шешең іздейді дейді, үйіңе қайт дейді, иә? Бірақ ол өзі не істеді балалар? Қалады. Әңгімесі қалай басталды? Баяғыда бір жетім бала болыпты деп бастаған. Өте жақсы, иә? Ал енді Тортайдың сөзінше, бұл дүниеде оның пір тұтатын сырлас досы кім еді балалар? Ең жақын сырлас досы кім еді? Кім еді? Иә, кім еді? Ағылшын айтады ғой. Оның ең жақын досы Ораш деген досы еді. Жақсы, отыра ғой. Оның жалғыз досы кітап. Оның әкесі шешесі сол кітап еді. Кейбір кітаптарды бір-екі рет жалықпай қайталап оқығанда жетімдігі ұмытылып кететін еді. Жақсы, иә, жақсы. Ал енді Тортай балалар кім болғысы келеді? Кім болғым келді дейді, иә, айта қойшы. Ақын болғысы келді, жазушы болғысы келді. Иә, жазушы болғысы келді. Өте жақсы. Жайлауда ол Тортай Ораш екеуі бұзау бағуға барады, иә? Сол кезде Тортай Орашқа не айтады? Не айтады? Екеуі сөйлеседі, иә? Сол кезде не айтады? Анау жақта көріп тұрсың ба? Ана жақта қандай ел бар дейді? Иә, қандай ел бар дейді? Моңғолия деген ел бар дейді. Жақсы. Ең бірінші рет Тортай Ақбозат туралы қай жерде айтты? Қай жерде айтты? Жайлауда? Иә, жайлауда жаңағы бұзау бағып жүрген кезінде айтты. Осы Моңғолияға қатысты айтты, иә? Ал айта қойшы, жарайды, айта қой. Ол Ақбозатта отырғанда, егер сен болмаса, мен ендігі Моңғолияда болар едім. Моңғолияның адамдары мені қарсы алып, киіз үйіне апарар еді, қонақ етер еді. Және де Ақбозат туралы не айтты? Ал айта қой. Егер де біз солай қарай барғанда, Моңғолияда бізге бір-екі Ақбозат атып беріп, және де ол ат беріп, сол жерде бізге бір қыздарымызды алдымызға алып беретін еді дейді. Алып беріп, біз не істер едік дейді балалар? Біз не істер едік дейді? Ауылға қайтатын едік. Сол кезде жайлаудағы сиырларды бізге беретін еді деп айтады. Жақсы, ең бірінші армандаған Ақбозаты ол Моңғолиядан мініп келмекші болған Ақбозат екен, иә? Өте жақсы балалар. Ал енді екінші рет Ақбозатты қай уақытта айтты? Түсіне кірді ғой? Түсіне не кірді оның? Ол түнде түсінде көк-көзі арғымақ болып жер тарпып кісінеп тұрды. Сонда не деді? Ораш не деді? Тортай, сен түбі сол Ақбозатқа мінесің деді шын көңілмен. Сонда Тортай не деді? Я, мен мінем Ақбозатқа деді ма? Жоқ. Жоқ, не деп айтқан екім есіне түсіреміз?
қайдан білейін, әкем марқұмның тақымы қотыр тайға тимей кетіп еді, қайдан білейін деді. Аха, өте жақсы, иә. Ал енді балалар, күз түсіп, балалар оқуға кететін кезде Ораш, иә, Тортаймен қоштасып кетеді. Сол кезде Тортай Орашқа не береді? Өзінің ең сүйікті кітабын береді. Жақсы, өзінің ең сүйікті кітабын береді де не дейді? Не дейді? Мен мінбеген ақбозатқа сен мінші, мен көтерілмеген биікке сен көтерілші дейді. Өте жақсы, иә. Сонда сонымен ол не беріпті? Қолына не сыйлыққа берді? Өзінің сүйікті кітабын берді. Өте жақсы, өзінің сүйікті кітабын берді. Сонымен біраз жыл өтті, иә балалар, біраз жыл өтті. Ораш оқуға кетті, жақсы танымалы адам болды, иә. Ауылына бір барғанда Тортай туралы не естіді балалар? Не естіді Тортай туралы? Мен айтсам Жақсы. Сонымен Тортай үйленді ма сол кезде? Үйленді ме? Ал айтып қойшы. Тортай үйленем деген кезінде оны үйленбей қалыпты. Қыздың әкесі Тортайдың құлағы естімейтінін біліп, оны үйден ит құсап қуып шығыпты. Өте жақсы, өте жақсы. Сода естіпті, иә? Жақсы, отырау. Ал екінші рет барған кезде Тортай туралы не естиді Ораш? Тортай үйленген екен, 3 баласы бар, ауылда қой бағады екен. Өте жақсы. Сондай мәліметтер естиді. Сонымен жылдар өтеді. Одан кейін біраз уақыт өткен соң Ораш қайтадан үйіне барады, ауылына барып демалады, иә? Сол кезде кім келеді? Тортай келеді. Жақсы, Тортай келеді. Сол кезде Тортай келгенде Ораш алдынан жүгіріп шыға ма? Жоқ, өйткені ол ұйықтап жатады. Жақсы, демалып жатыр. Ұйықтап жатпай, демалып жатыр, иә? Жақсы. Сонда Тортай кіммен сөйлеседі? Ораштың анасымен сөйлеседі. Не деп сөйлеседі? Ораш, Тортай деген жақсы бала ол, біз ол сияқты бола алмаймыз. Мен одан қолын алайын деп едім. Дейді, иә? Қойына не тығып кетті? Иә, кішкентай кітабын, иә? Соған қол қойдырып алайын деп келедім дейді. Ол өте керемет адам ғой дейді. Сонда Ораш не ойлап жатады балалар? Не ойлап жатады Ораш? Ұялып жатады. Ұялып. Ыңғайсыз сезінеді. Не себептен ол ыңғайсыз сезінеді өзін? Не себептен ыңғайсыз сезінеді? Өйткені өз мінбеген биікке өз мінген үшін ұялады. Иә. Осымен әңгімеміз аяқталады, иә, балалар? Дұрыс қой, иә? Ал енді осы әңгіме жөнінде өз ойларыңды айтыңдаршы. Егер де Тортайдың әке шешесі тірі болғанда, Тортайдың тағдыры осындай болатын ба еді, қалай ойлайсыңдар? Жоқ, олай болмас еді. Иә. Ал әкесі шешесі бар бала мен әке шешесі жоқ баланың айырмашылығы бар ма екен балалар? Иә, айырмашылығы бар екен. Қандай айырмашылықты көрдіңдер енді сендер? Қандай айырмашылық көріп тұрсыңдар? Әке шешесі бар адамдар қысылмай жақсы өмір сүреді, ал әке шешесі жоқ адамдар балалар қысылып өзін жақсы сезінбейді. Өзін жақсы сезінбейді деп ойлайсыңдар, жақсы, иә? Егер де Тортайдың әке шешесі болса, Тортай қандай болатын еді деп ойлайсыңдар? Қандай болатын еді деп ойлайсыңдар, иә? Қандай болатын еді деп ойлайсыңдар? Ақын бол. Ақын, тағы да кім болады деп ойлайсыңдар, иә? Жазушы. Мүмкін жазушы болатын еді. Ал неге олай деп ойлайсыңдар? Неге олай? Ол мүмкін қарапайым адам болатын шығар, иә? Неге олай ойлайсыңдар? Ол оның арманы. Тағы да, иә, тағы да не себептен деп ойлайсыңдар, иә? Не себептен? Өйткені ол кітапты жақсы көреді. Жақсы көреді, көп оқиды, иә? Ораштың Ораш болғасыны Тортайдың мүмкін арқасы, иә, балалар, иә? Өте жақсы. Тортай өз баласын балалар кейін, иә, өз ата-ана болды ғой, иә? Өз баласын қалай тәрбиеледі деп ойлайсыңдар? Қалай тәрбиелейді деп ойлайсыңдар, айтшы? Ол өз баласын өте жақсы тәрбиелейді. Тағы да? Ақын болуға, жазушы болуға. Иә, неге олай деп ойлайсыңдар? Неге жазушы болуға тәрбиелеу мүмкін деп ойлайсыңдар? Өйткені ол өзі ақын жазушы болғысы келді, сол өзі бола алмағандықтан ол балалары болғанын қалайды. Дұрыс айтасыңдар, иә? Ал ақын жазушы болу үшін не керек екен? Не керек? Талпыныс керек, көп кітап оқу керек. Дұрыс айтады. Сондықтан да балалар осындай кітапты жиі оқып, иә, сендер де болашақта жақсы, мықты азамат болуға тырысыңдар, жарай ма? Осымен балалар мектепшілік оқуға құштар мектеп жобасы аясында ұйымдастырылған Оралхан Бөкеевтің 80 жылдығына арналған Алтайдың ақиық ақын
жарқыны атты әдеби кешіміз аяқталды. Өз білімдеріңмен тамаша ойларыңды ортаға салып, көпшілігімізді қуанттыңыздар. Оралхан атамыздың шығармаларын ғана емес, барлық қазақ ақын жазушылардың шығармаларын өстіп талдап оқыңдар, иә ма? Ал арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты мен жастарға сенемін деп Мағжан Жұмабаев ағамыз айтқандай, біз сендерге, біз ұстаздар қауымы